Ассаламу алейкум, қалдарыңыз қалай қадірменділер. Сонымен соңғы 5 жыл бойы жыр болған оқиға орын алатын болды. Трилогия өздеріңізге белгілі 2017 жылдан бері әлемдік бокс мамандарымен бұқаралық ақпарат құралдарының мүжген тақырыбына айналған еді. Осы бір тақырыпқа мен де талай шығарылымдарын ағамын. Оның бұл атынына кәміл сендім. Десе де көпшілік одан күдерді үзген. Енді міне Гена 40-қа толған шағында мансабындағы тағы бір айтулы кездесу өткізетін болып шешілді. Жалпы ол сол қатты өкінішпен әділетсіздікке толы аяқталған екінші сыннан бері осы кездесумен өмір сүргені рас. Өкінішке орай жағдайдың қожайыны Канело болды. Белбеулерді тартып алды да қарымтасын бермей мез етті. Енді міне ол да айналып алдыға келді. Иә ағайын, трилогия кешетінде әлемдік бұқаралық ақпарат құралдарын жарып жарияланды ресми түрде. Енді бізге күз айына күту қалды. 17 қыркүйек өтетін орын әлі анықталмады. Әрине ол Американың бір қаласында болады. Канелоға салса Лас-Вегас өтеді, Гена дегеніне жетсе Нью-Йорк болмаса мүлде басқа штат өтуі мүмкін. Ол жаға әлі талқылануда. Ең бастысы үшінші сынның өтуі. Мұны Головкин көп күтті, ал Канелоға қатысты мұндайды айта алмаймыз. Ол Биволдан жеңілген сәтте-ақ бұл Қырғызстан тумасымен тез арада есе қайтару сынын өткізем деген еді. Ал Дмитрий болса Головкиннің жоспарын бұзған үшін кешірім сұраған болатын. Бірақ ол тым асығыпты. Бивол, сен Канелоны жеңдің, бірақ бәрібір шетке ысырыла тұруың керек. Өйткені Головкин бәрібір сенің жаныңда үлкен жұлдыз. Айтпақшы, кездесу екінші орта салмақта өтеді, яғни 76-2 кел салмақ дәрежесінде. Трипл G ешқашан өзінің туған орта салмағынан көтеріліп көрмеген еді. Бірақ айтулысым болса, салмақ қосамын деген болатын. Канело еншісіндегі 4 белбеуді бәске тігеді. Ол бұл дивизионның абсолютті чемпионы. Енді мүмкіндікке келер болсақ, басымдық кімде? Бәрі Канело жеңетіп жүретін, бірақ Биволдан ұтылғаннан соң қазір олардың қатары сиреді. Меніңше бұл тағы да 12 раундтық айқас болады. Ол кездесу қорытындысы қалай болатындығын дөп басып айта алмаймын. Ең бастысы екеуінде де жеңіске мүмкіндік бар. Десе де Головкиннің жеңісін тілейміз. Ол бұл сынды ұтып алатын болса, мансабының соңындағы триумф болар еді. Жә, осымен қоя тұрайық. Әлі бұл тақырыпты мүжи түсу үшін бізде күзге дейін уақыт бар. Иә, трилогия тақырыбы қазір әлемді жаулап кетті, десе де тағы бір қазақстандық боксшының кездесуінің дүмпуі әлі басылмай тұр. Мен Жәнібек Әлімханұлы туралы айтып тұрмын. Ол жарқын жеңіске жеткеннен соң оның келесі Деметриус Андрадеге қарсы өтуі мүмкін сынын талқылау басталды. Мұнда енді әлемдік сарапшылардың пікірлері бір жерден табылуда. Олардың ойынша Деметриус Жәнібекпен шықпайды. Ол белбеуді бос қалдырып жайына кетеді. Американдық журналист Джек Маккафери былай дейді. Белді боксшылар Жәнібек Әлімханұлдан не үшін қашып жүргенін енді ғана көпшілікке түсінікті болған шығар. Қазақстандықтың бабымен баға келісіп тұрса, ол әркімді де нокаутпен ұта алады. Дигмун басқа деңгейде екенін түсінікті. Ол басқа лигада. Ол жақсы, мықты боксшы. Бірақ қазақстандық проспектпен өткен сын оның соңғы шегі. Мен ойымша Әлімханұлы қазірдің өзінде чемпион. Деметриусқа осы сын қажет деп ойламаймын. Үлкен ақшасыз ол тәуекелге баруы тиімсіз. Басқа да көптеген қызықты қарсыластар бар. Ал қазақстандық үлкен қаржы тарта алу үшін әлі айтарлықтай керемет емес, дейді Маккафери. Ал атақты инсайдер Дэн Рафаэл былай дейді. Андраде бұл кездесуге дайын болады ма, әлде жарақатпен жүреді ме? Бұған қарамастан ол Жәнібекпен кездесуге шықпайтындығына сенімдімін. Әлімхан ұлының толыққанды әлем чемпионы деңгейіне көтерілуі жай ғана уақыт еншісіндегі сұрақ, дейді ол. Тағы бір мықты шолушы Скуп Малиновскийдің сөзінше енді Чарло да Андраде де қазақпен ешқашан шықпайды. Чарло мен Андраде Жәнібекпен кездесу өткізеді дегенге мен еш мүмкіндік көріп тұрған жоқпын. Өйткені олардың шамасы Жәнібекке жетпейді. Білесіздер ғой, бір кездері Мартинес, Флойд, Котта және Канелолар Головкиннен қашқанын. Трипл G секілді енді Жәнібекке де үлкен кездесулерге қатысу қиын болады. Өйткені мұндай талқандаушы күшті көргенде үздік 20-лықтағы әрбір белбеуі бар. Белбеусіз боксшылар қашарағыны. Қазір 160 және 168 фунтта Жәнібекпен кездесуге дайын тұрған боксшыны мен көріп тұрған жоқпын. Головкин секілді оған да енді тоқталмай дайындала беру керек. Ал жаттығу ретінде Боб Арум қандай қарсылас тауып берсе, соларды құлатып жүре тұрғаны жөн, дейді ол. Бейне материал ұнады ма? Онда лайк басыңыз, пікір қалдырыңыз. Бұл біз үшін маңызды. Арнаға жазылып қоңыраушаны басып қойсаңыздар, соңғы жаңалықтарды бірден біліп отырасыздар. Уақыт тауып тамашалағандарыңыз үшін рахмет. Қазақ батырларының жеңіс жорықтары молынан болсын.